Mine Fahin. Яңа формат ойлап таптым әле. Әлеген әлі. Андайна hazırlanғаны жоқ. За рулем, сабантайға, трасса. Жоқ, прикольно, бар жолда мына нәрседір екеу сөйлесіп барған болар еді, камера болмаса да, а былай камера болғач, біздің нәрсе сөйлескенді. Кстати, вот, шулай дей ол. Сен кофеманма или чеферистмін? Мен чеферист, мен хотым білән шай просто. Сағат түнгі 2-де просто телевизор қорап, кино қорап жатқан жерден тұрып шай ішерге можем. Просто ну, har vaqt шай. Мен үйде практически кофе вообще нық әс ішем. Сіз шын татарларды ішті. Да. Татарлар, значит, да. Да, нафиг. Сен? Да, а чё? Кофені сен алып бердің, демек кофе жаратылысың бірақ, да? Мен вообще кофе обожаю. Ну, ол бит білесің бе, кофенің бит тоже нелері бар. Кофеманлардың түрлі левеллары. Так. Типа, ну бар обычный, мен кофе ішем. И еще ол кофе обычно 3 в одном просто. Панер кинодан көрген, кофе ішем. Мен кофе ішем, ол кофе түгілі. Айтелер бит. Ол 3 в одномда вообще кофенің вообще харифы бар ма екен? То есть, next level, екінші level, ол уже міне мындай пішкен кофе сатып алалар. Ну, үйлерінде как бы ішмелерінде. Ну, өздері пішірмелер. Потом, наверное, вот минимум шундай градация. Потом следующий левел, ол кішілер уже үйлерінде пішіре башылар кофе. Ну, то есть, сатып алалар, өздері әзірлейлер анда, нелерін кофесін сатып алып, кипкәнін кофемолкада ваклатып, туркада пішіріп, шылай пішіріп, өздері кофе ішелер. Сен қайсы? Тоғым бар ба? Тоғым бар. Олар кімдер? Олар өздері жей алар ма? Өздері? Он вот тоғым бір левел істелді іштай. Жоқ, менен просто бірсінде прям чувак сұрады. Типа, вы кофе пьете? Я айтам, да. А какой кофе? Я айтам, ну, такой капучино. Башыңа причина. И он жауабы меня прям, оның жауабы определил, то есть, он сразу такая, я айтам, да, капучино, уже да. Ну, типа, и он понял, что дальше смысл их разговор продолжать. Но я к тому, что он, наверное, имел в виду, какой кофе такая, қоянап пайтылған, Эквадор ма, Бразилия ма, именно такая, какие зерна, какой обжарки. Оно ведь тоже түрлілері была. Нық қыздырылғаны была такая зрак ширяга. И вот, и шунды, мне кажется, самый последний левел, кішілер прям разбираются, түрлі сортларда, прям, бүгін міне мындайны шәсім келеді, Эквадорнықын, я? Настроение Эквадор. Вот Бразилия хочу показать. Би, былай пішірі кофені. Сен демек үшінші дәрежеде. Менің бір ора бар кофе машина. Үйде. Ну, ол шундай капельныйында. Тоже, ну, неткен вақлатқан кофені саласың да, и ол тамшы қойнаған суын тамшылап, шолай дұрып кофе шығарайын. Ну, что-то такое, конечно, вообще ну, білмеймін енді. Проще ішмеске ол кофені, чем ішерге. Менде шолай деп қуарым мына киноларда, допустим, Испания киноларында, мына паркесерде сразу кофе тәқдим етелер. Ертең тұруға да шайны көрінен жер мақсус кофе қойната тұрған әйбір тұрап лейтеді. Кофе ішелер. Аның бет шашқыларды, анда рюмкадан алар ішелер бүтінді кофе. Мен думаю, ну, ішегенде. Йо, аның түрлі кофелар бұла бит ол. Ну, ғадатта мен көрем мына киноларда, һәм кофе ішелер
кофенің қотылығы да түрлі бола бит. Менә 3 в 1 растворимыйлар, алар вообще коты түгел. То есть алар прям 0 дисәң дә була инде. Шкала, там 10 баллы шкала белән алсаң, алар 0. И дальше бара кофенің например, süt белән, sütне әз генә саласың икән, то есть прям крепчайший. То есть вообще давай с самого крепкого начнем. Самый крепкий кофе ул Ристретто, по-моему, дип атала. Ул прям вот максимально кубиттер кофені ваклыйлар да, то есть примерно, представь, 1 стакан кофені ваклыйлар, аны прессовать итәләр дә, и шуның аша су үткәреп җибәрәләр, и ул шундый прям куе кофе булып чыга. И шул кофені буквально анда бер, белмим ничә миллилитр, 20 грамм. То есть 20 тамчы дип алган. Вот шулай тома, и вот ул Ристретто, ул прям вообще мощно, то есть аны вот сейчас и шундый тиге. Бу шифир була инде кофелар арасында. Әйе, кофелар арасында. Андан соң бар бит инде эспрессо безгә более таныш булган, ул эспрессо. Эспрессо вот капучиноны ясалар эспрессодан. Эспрессо салалар төбенә, шул 20 ничә ул, 20-30, может. Короче, шул кофені менә Ристреттоны су белән әзрәк бутыйлар да, получается эспрессо. Эспрессога өстиләр күп иттереп сөт. То есть 20 миллилитр кофе булса, например, 80 миллилитр süt üstüyle. И получается капучино, например. Вот. И он дальше играет, дальше барайн, менә шулай теге. Американо, он просто обычный, менә шул эспрессога дальше су тутыралар да инде, просто разбавляют, как бы. Типа, кофе бу очракта заварка кебек служит. Менә карап, бездә бит вообще чәй. Чәй аның өчен түгел, бездә чәй ул менә печеньены җибетер өчен. Ул бит Вакыт үтерер өчен. Вакыт үтерер өчен, и по сути вот иртән ул ашар өчен. Бу говоря, чәй белән менә кайбер кеше бит чәй генә эчә, кара чәй генә. Мин алай булдыра алмыйм. Мин колбасаны да чәй белән эчәм, майлы ипи белән допустим. Примерно бер ашашкан сыман охшыйм инде мин. Башта ашашысың, андан соң чәй эчәсең. Да. Чәй эчәсең второй белән. Yok, на самом деле кофе безгә вот элек берничә ел элек, 5-6, может күбрәктер. Син сизгән бул бар микән аны? Андый культ югы кофе, алай эчмиләр кофены. То есть кеше прям үлеп бетеп, булай итеп йөрмиде бит инде кофе эчә. То есть кофе ул күбрәк там заведениедә, кем ярата, менә кем инде истинный теге любитель. Шулар эчәргә могли. А хәзер ул уже ничектер безнең нигә кирип китте, потому что кофе ул тоже наркотик. Кофеинга утыра кеше. Языгыз әле бармы сезнең арада вообще кофеинга утырган кешеләр? Зависимый дип әйтим инде. Да, дөрес килешәм, бар бит андый кеше. Иртәсе кофедан баштанмаса, аның все көне бушка үтте дигәрлек. И кайбер кешеләр, кстати, вот мин карадым бер врачны, әгәр дә сезнең вот никотинны, например, ташлый алмыйсыз просто так. Тоқтаттың и все. Кайбер кешегә бит, кайбер кеше заменяет, алыштыра менә бер начар якны икенче начар як белән алыштыра. И вот и шул привычканы ул әйтә, әгәр дә сезнең менә шулай, килеп чыкмый икән ташлау, тогда алыштырыгыз. Самый безопасный способ тәмәкене алыштырыгыз кофега. Типа кофе намного нирәк, зыяны әзрәк. Зыяны әзрәк, кемнәрдер бит әйтә, кофе ул зарарлы дип йөрәккә бирә дип. Йөрәккә бирер өчен ул кофены нык күп эчәргә кирәк. То есть көненә анда белмим мин бер 15 чашка эчсәң, вот чиләк дип әйтәсең. Или 5 чиләк. Или 1 чиләк. Короче, аның зыяны нык тияр өчен прям вот күп эчәргә кирәк. То есть прям вот без чәйне эчкән кебек, әгәр дә вот кофены эчсәң син, вот син безнең татарлар бит не ярата чәй эчәргә минут саен. Менә шулай итеп син кофе эчсәң, вот анда зыяны тияр. Син чәй эчәргә яратасыңмы, син кофе? Соңгы арада юк. Соңгы арада вообще чәй эчкәнем юк. Прям даже элек әйтәм бит, Илюза белән утырайык та, чәй эчеп алабызмы? Давай, теге. Аны чәй эчеп теләгәдә түгел инде. Күбрәк просто өстәл артына утырып теге. Шуннан нәрсә булган?
Кстати, біз бүгін нешеміздің вообще кешкі сабантойдан не план? Мен сабантой турында ойладым, айтам нәрсе оздырабыз. Неше кетебіз, еще ертең қараймын, мен қорға ұрсыман, айтам, все бітті, по-моему, бәйрәм бітәчәк. Но, короче, сабантойда нәрсе керек, сабантойда керек Кайф? кайф, бірінші ширатта энергия керек, энергия, дәр, керек. Анна арасынан қазақлы комментарийлар керек. Білесің ма? Оны, что деп айтайын енді. Біз андағы тамашашы үшін Қазаннан келген олып барушылар. То есть нендейдір бәйгеге, нендейдір оқиғаға біздің бәйәбіз бар екен, нендейдір оценкабыз, нендейдір комментариябыз, аларға ол қызық болып деп айтшам. Вообще комментарийлар керек, в принципе. Просто прикинь, келесің бе қызылдан. Херня. Бірге жолай бересің. Маңдайына программда. Жоқ, неге Қазаннан қайтқан алып барушы деп айтам, мына біздің ауылда шындай сабантыларға ел сайын Қазаннан шоқыралар күндерінедір. Уақыт бұл так себе опыт, если честно. И ойлайсың, әгерде біз қойсақ, мен әгерде команда бірақ қойса, мен во-первых, бұшқан ішлер едім, екіншіден бір сипаттар ақылыр еді. Бұшқа демейінді. Жоқ, Я обесцениваю өзің, бұшқа түгел. Гүлназ прикольно айтаны. Бұшлай түгел. Ну, то есть, понятно, что любой ішінің бәясы бар. Другой вопрос, нендей бәяға сен аны ішлейсің. То есть, например, мен ішлем, мисал үшін, мен ішлем 50 мыңға, но менің күттім ғой. Не мог. Типа вот ішлейсің 50 мыңға, но вот ауылға мен риза қойтырға 20 мыңға. То есть сен прикинь, 50-ден артық процентін тошламай алсың, практически бұшлай деген. Біріншіден шул, ләкин ауылдағылар сені бірәт еще қырылар еще, потому что анда қойтсаң, сен анда Қазаннан қойтқан егет болмайсың, сен анда аларының дәрежесіне тура келе алмайсың, сен өзің ауылдағы егет алып барды, бұна шул. Бұл бұққа батып етқан қайыл бетінде бұл. Шула бетінде бұл. Шынды абыройды білесің. Жоқ. Сен прикинь, брата, мен нәрсе ойлап қойдым, мендем неше ел сабантойда просто ел еткенім деп айтасыз. Просто типа, шашлык ашап білейін, ойындарда қатнашымен чөт. Міне бұйыл, менің ойым бар еді. Вот сенің ойлар меңа бұлдыр. И вообще соңғы 2-3 жыл келе башлаған е. Мәсімі қойшам, мен сабантойда ішлейм. Ғойлә чатына келе фотографиялар. Бүтінісі жиылышқан, ұтыралар, ауылда, шашлык, тегісі прям ұзақ қойтпаған, туғаннар қойтқан. Міне бұлар кіріп шықты деп хабарлар етелер. И шул уақытта мен айтам, блин, вот оқша деп мен нешенші ел міне шундай тегі сабантойларны түсіріп қалдырам өзімнің ғұмырымнан. Получается практически, вычеркиваешь бит инде, қабатланмай тұрған айбы. И вот и бұйыл өзіме айткенім айтам, вот әгер де сабантойның нешесі бұл ашағы ертәрәк белгілі болып менің бұшкім бұла екен, мен өзімнің ауылдағы сабантойны, мен олмай ашақмын, лучше сабантойға барам. Но yok. Әлі ұшыла кеп тұрған бола, сен бүгін үшейсің, ертәге 2 сабантойда үшлейсің, өші, принципе, дейміз. Ну да. Екінші яқтан іш болғанда, еш болғанда, энергияң болғанда ішлепті қоларға керек шынкелейді. Потому что кім біле анда, 5-6 елдан сенің ажу тілегіңді болмай шақылай, шоптырып түгілдерінде ішлер керек. Міне шул яқтан балансын таба білірге керек. То есть вот баланс топсаң, да, прикольно. Потому что бір яқтан туғандар білен де көршәсі келе, потому что қой бір туғандар болмасқа мүмкін екінші елғанда. Кімдір қойта алмасқа мүмкін. Міне сен сабантой темізіне кіргеш 2-3 тапқыр туғандар деп айттың, то есть сабантой сенің үшін ең мұхим алып туғандар жиы башы. Да. Шулай деп менің нейінде ассоциация. Блин, туған күн бұлтаған сабантой туған күнінде қадірлі ғайдей бағмай. Біз алюмин жиайдық, короче, егеттер білін. Ауылда шынап алюмин жиайдық. 2 ауыздан башлап, бірнеше қопшық жиып қояйым мен, һәм аны сдавать етелер еді, ақшасын мен абиралар сабантойға.
Ани айтайын деймін, ол нәрсе керек, шоны мен даже білмеймін, ол қапинше қапшықыз алюминияның часым ақша шыққандыр. Но мен ровно сабантыйда көп көтереймін, шоның қадар шығай алды. И ол бітінде ну, типичный наборы бар еді. Набор емесің не? Шынды ситуациялар, что ну әзірек жиылған. Биыл что-то бек алюминийға. Бар, е. Протегіне велосипед юл болым жетмей бейді. 3 күнен қапшық болды бейді биыл. Вот, и стандартный наборға кете бітінде ол ақша басауным деген. Мен алайын мына пистон. Неге керек болған, мен анағына неге керек болған пистон. Ну, прикольно. Ну, шул тауышып, одан прикольно болған деген, ну, есі шығай дейді, порох істері сынап. Ол бит аны бит аласың, несколько порох не үшін. Ол көбірек олына білесің ме, кішінің баланың енді айырыша. Қара, саба. И вот шул момент, о, берелі, нетіп қойма. Йоқ. Или, мә, только 3 тапқыр ғана алды. А то пистонары көп қалмады анда. Ну вот, шунun үшін деп ойлаймын, білмеймін. Вот мен, по крайней мере, өзімнің вот хислерімді, хис-туйларымды шу вақытта вот искать жүріп. Нендейдер үліші бар енді аның тегі, оласы ойнесі келі. Но көбірек бітінде аны, вот мен вряд ли думаю, что әгер де сен вот магазин тұрайымы бір кіші yok, и сен онда әтиян еңілен, например, ну, 300 басып тұрасың магазин янында. И сен шунды прям зорығып, прям сұрыйсың пистонны не. Пистолет. Да, то есть, ну, скорее всего, ол үшірақта сенің, ну, ұмтылышың ол пистолетні алырға олайықлық болмастыр, наверное. Күштеттерге кіші болмаса. И ол, не, сабантуйда вообще мен, вот, білеке шықты тоже өлейдім, етем, вот, класс, вообще, шынды ойыншықлар, вот, бұлар оқша шидерінде, тігілі, бұла, вот, мен үскәш, тоже өзімнің киоскімін ойшам сабантуйда. Шыла өлейдім. И қазір үсе түшкеш вот соңғы уақыт соңғы мен қойдып бір ипташ малайның сабантойында лектеминді, короче, ничекті просто біз анда гулять етіп ұзаққа түгілінді, то есть қынша елірек болды бекайын бой тақтайын, короче бір аның көрші ауылында ішләдім дә мен. Яның ауылына заехал бір ипташ малайның. Яның ауылында тоже сабантуй еді. И біз тігі, айда прогуляемся деп шықтық, короче. И вот ұшында шыққанда олдым енді мен өзіме. Уже кісәді тұқша бар. Уже бет сұрарға керек түгел. Олдым шындай воздухан, прям шындай мощный тігі. Онда бет бұлай еще сабантуй даймен тігі. Допустимый, сен аларға можешь. Келесі уже байрақлар ала. Зуррақта ол. Кемет уже. И прям максималка енді уже все бойға жола тұрған. Зур, прям воздухан. И вот мен айтам бет, ташына білен ергенде алдым үстіне шындай мощный зур воздушка. 10 минут ойнадым да, шында бір тәпи ежей тұрған бір олайға беріп қалдырдым шу. Ой, шотланды вообще мощный oldu. О, и вот айтам бет, и шопты дуслары янында. Ну, сен бірін аттым сан. Ой, рахмет. Мен аттым. Хочешь получить? Сначала пулю получи. Или мен думал прям, ну, эпично прям. Түп-түрі. Кинолардағы сыман. Игорь. Игорь Урман қатады. И сен қолсаң, мен бұл пистолет сен арба. Да. У богатых свои забавы. У них своя охота. Мен бірсіне қатырдеймін, туп алған еді. Не қияланған едім, шындай туп. Қалу бетелі туптың да бәйесі бар түгі. Допустим, елек ала тұрған туп, сызылу түгі. Тігілгенде түгіл, неде түгілі просто. Баскетбольный саны, только футбольный. Тігілген, әлі бар еді тағын мүшік тігілген. Да. А меня билекі бар и просто резиновый бірсінде. Ну, шыдан болды ол. Ну, күз, өнесің суықтап, бетің әлегеймі шыпылтата. О, бет әлі футбол ойнағанда да елан аяқ дейбәсен екен резиновый. Жоңғырата, прям ояқны. Зыңғылдатып қоя тұрған айдым. А басында алдық шәпіне, короче. Все.
Мына как раз туганнар белән җыелдык, кич белән без бер егет белән уйныйбыз, короче. Шул тупны тибәбез туда-сюда. И бу туп базга төшеп китте, короче. Бу алды сәнәкне хәзер мин аны алам диде, типа. Ну, я думаю, угорает ими, короче, и булай так тупны чыгарды, шулай термитен син чу. Вот так битне булган иде. Ну, нормальный малый вообще. Да. Ну, типа, еще яшисен, а шуны аңламайды, что ли? Что Кино кишеләшәк. бит инде торган возрастта. Аңный ничего аңламасын. Білмеймін. Может, қиық соғам деп ойлағандыр да, типа, и прямо реально ләйткәндір туғы, білмеймін. Түрлі хәл боларған. Или, может, сен әнеткәндір, просто күнләшкәндір, мұның шуны шәп тоғы бар менен қазір. Кишем и. Оны құда болмай, мені күда болмай, все. Надеюсь, случайно сенек білен түрткенде, не досталось ты мне, не достанься никому, демеді ме? Салон тойлар вообще ол, конечно, нық көңілі өте тұрған. Яның бит тоже білесің ме, түрлі уақытта, міне болашақта оның бір емі. Яш өсмір білғаш, уже екінші ем башлананда. Емінің орны бүтен. Анда уже вряд ли алюминиевый ақшалар уже велосипедке кеткендір. Анда уже велосипед түгел, анда уже интереслар бүтен. Дизель. Причем доктор дизельге. То есть тоже өзінше бітінде яш өсмір уақытта яңа киімдерін киесің. Күнді шығып кірем тезгіне анда. 15-20 минутқа бір нәрсе көрем деп та. Шығасың, айленесің. Бір нәрсе болсаң. Алар уже міне нешеп шулай болады, сен барғанда алар уже жиылған почему бір орында есен. Нәрсе нештейбізсің, чеген нештейбіз кетті бұрманға. Ярый, тар подкаст болды, біз келіп жеттік. Сабан тойға келіп жеттік. Міне біз сөйлеген міне. Қазір пистолет алам өзіме. И мощно бомбай. Бізге түгі жоқтан кірген. Сен прикинь, прикол была, когда память туган болса. Жоқ, болмаған.